Урал тарихи қала, сондықтан, яғни шахар ескі болғандықтан, көптеген көне ескерткіштер мен ғимараттардың, және тарихи мәдени мұражайлар мен мұрағаттардың көбі осы бізде ғана. Ал сол сәулеті мен дәулет асқан, салынғандарына бірнеше ғасыр алмасқан ғимараттардың қазір халі нешік? Кеше қалалық прокуратура қызметкерлері осы мәселелерді қарауға бел шешіп, арнайы отырыс оздырды. Отырыста осынау қаламыздағы археологиялық тарихи ғимараттардың халін қаузап, сөз қылды толығырақ тілші материалында. Қарапайым қыстың өзін айта алмайтынымыз сияқты көктемсіз жазға ұласады деп өткенді біткен деп айтуда ұятты, өткені өткенсіз болашақ жоқ. Біздің Орал еліміздегі ескі шаһардың ішінде Тараздан кейінгі жүздің бірі болар. Сондықтан да, яғни қала құрылысы 17-18 ғасырлардан бастап салынғандықтан да, тарихи көне ғимараттардың түрі көп ал. Бір өкініштісі ғасыр асқан сол ғимараттардың көргенде көңілін қалады осы бастан қирап атқанын. Лишь по нашей инициативе экономическим судом вынесено решение. Қаламыздағы азамат соғысынан соңғы бірінші екінші дүниежүзілік соғыстарды да көріп, содан аман қалған толған тарихи ғимараттар осындай бейбіт кезде құлауға таяу. Шаһарымызда 142 тарихи археологиялық ескерткіштер мен ғимараттар болса, соның 78-іне ғана қорғауға алынған деген арнайы тақтайшалар ілінген, және көбісіне желдеткіш құрылғылар орнатылып, жарнамалар жапсырылып бөлінген. Шаһардағы жылда серіп келе жатса да қатарлары тарихи археологиялық нысандар сәулет жағынан да дәулет жағынан да қалаға көркем өң береді. Бір әттегені жекеменшікке өткендері жөндеу көрмегесін көптен бері бұрынғы сәулеттері сақталмай қазіргі қаңылтыр қаптамалары мен еуропалық үлгіде жөнделеді. Көпес Расохиннің үйі құлайын деп тұр. Ол үйде жазушы Константин Федин тоқтаған. Бір кездері Некрасов даңғылының сәні болған еді. 1919 жылы Чапаев тоқтаған үйде апатты жағдайда. Зенит зауыт ауданында орналасқан шіркеудің де жағдайы мәз емес. Федор Шеляпин тоқтаған бұрынғы қонақ үйде жөндеуді қажет етеді. Ал сөзге тартқанымызда Батыс Қазақстан облыстық тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау жөніндегі мемлекеттік инспекцияның басшысын, оның жауабы, егер ескерткіштер мен тарихи ғимараттарды қорғауды пәрменді прокуратураның өзі қолға алса, ол біз үшін жақсы шын. Қала бойынша 142 ескерткіш бар, 9 бұл жергілікті маңызы бар, 9 ескерткіш республиканың маңызы бар. Содан кейін 14 ескерткіш археология қаланың төңірегінде орналасқан. Енді жағдайлары бұл қалан, бүгін енді мұна прокуратурада қарап отыр, жағдайлары қалай екен деп, жағдайлары былай айтқанда жалпы алғанда жаман емес. Негізінен 142 ескерткіштің 8-і ғана жаңа жарым істеп отыр, бұзылып жатыр дейді, бұзылады, аварийный деп тұр. Қалғандары әйтеуір құдайға шүкір бәрі де жақсы. Сондықтан да бұл жерде енді қазір үлкен бағдарламаларымыз істеп отыр ғой, қандай бәріне жаңағы жоспар құрып, мынаны ондаймыз, мынаны жөндейміз деп. Осы ойлаймын мен, бүгін прокуратура қарылғасын жерде еркін жергілікті орында осындай шара қолданатын болар. Сол шара қолданса біздің ескіше қайтадан орындалып, қайтадан жөнделе бастайды деп. Естігендеріңізде ендігі күнде қала басшылығы мен құқық қорғау қызметі де бірге тарихи мәдени маңызы бар, келешек ұрпақ көріп танитын тұнған арызы бар ғимараттарды сақтап қалыпқа келтіруді қызу қолға алмақ, сөйтіп көне құрылыс нысандары қырағы және бұрынғыдан түзу қорғалмақ. Жандос Хамзаман, Нұрбек Кушалиев, Александр Грабров, ТДК.